Атова шоу. Атова, Атова шоу. Атова шоу. Атова телеканалында. Атова шоу. Маңызды сағат сондай бір сұрау болады да. Жұлдызлық пенен ұлыма апой инсанның ортасында да бір басқыш бар да. Бұл танылу деген. Бұл танылу қалай? Көшеде көрген уақытта түріңді таниды, бірақ атыңды білмейді. Қай жақта көргенін есіне алмайды. Сондай бір дәреже бар да. Меніңше сіз сол дәрежедегі инсанға ұқсайсыз да. Енді қарасақ жұлдыз деп айтуға да мүмкін арзайтығын шығар. Біраз киноларда ойнадыңыз. Бірақ қалай болады сізге? Сіз ана бір жігіт емессіз бе деп мұражат еткен уақытта өзіңізді? Көп адам танимай, сен манасысың ғой деп. Иә, көпшілігі таниды, көпшілігі сіз ана кинода ойнаған баласыз ғой. Соғала мен сізбе деп тұрады. Ауа деп сөйт кетемін енді ол оған ол жерде өкпелейтін адам жерім жоқ. Жаңа мен неге танымайды деген затмам жоқ. Ана жұлдызлық кеселі деген мен құдайға шүкір ауырмай өтіп кеттік деп ойлаймын. Егер сондай болған болса. Я бізге ұстаздарымыз солай үйреткен жұлдыз адамның өзі жұлдыз болса ол дұрыс емес деп. Не үшін адамның образын таныса, бұл жетіскерлік. Мәселен, сіздің кинодағы образларыңызды танып отқан болса, бұл жетіскерлік. Ал сондай жұлдызлар бар, атын біледі, тәме, пәленше, төленше деп, не істеді десе, жауап бере алмай қалады. Білмеймін, айтуға қосып айтады ғой дегендей. Қайсы осығын білесің десе деп ойланып қалады. Һәм біз негізі мақтаулы дәрежедеміз, сіз де мен де. Бізде де ешкім атымызды білмейді, сен ана бала емессің деді. Ондай көп. Сықмалғазы, сіздердің нелеріңізді ойнайтын еді, Сықмалғазы дегендеріңізді деп. Соларды айтады. Комедияларыңыз. Соларды айтады. Сол қасындағы тұрады. Қайсы еді дейді. Ау, сіз ағама, семіріп кетіпсіз, иә, яман деп сол. Танымай қалады, енді уақытта жас уақылау, арым ба. Иә, семірсеңіз де тұрыңыз өзгермеген аға. Сол біреулер енді танымай қалады сол. Олар дұрыслап көрмеген, бір көріп өткізіп жіберген ғой. Солай болып тұр. Енді қазіргі уақытта қарап тұрсақ, біздің Қарақалпақ көркемөнерінде абырой жақсы, бірақ ақша жағына келгенде сәл төменіректей көркемөнер уәкілдері. Өзіңізде қандай жағдай? Мәселен, абырой дегеніміз, әмі таниды жаңа айтып отқанымыздай, көшеде көрсе сыйлайды, ойбай деп біраз мақтауыңызды жетіреді. Ал бірақ ақша табу мәселесінде сәл ақсап отырғандай көркемөнер уәкілдері. Мен мысалы, иә, олай. Мәселен, сіз, мәселен, мен. Дұрыс, сол. Енді ол ақша табу мәселесінде сәл не деу, енді басқа жақтарға салыстырғанда. Бірақ әйтеуір көрген жерде халық сыйлап, мысалға, көшеде көрсе таныса алып кетеді. Кейін отыр, апарып тастайын, қай жерге барасың. Кейін ол сондай жағдайлардан, бірақ халқымыз құдайға шүкір, ол енді ол былай қарасып тұрады. Өзі не нәрсеге қарап барсаң сол затқа жетісуге болады ғой. Біздердің сол көркемөнер уәкілдері де сол халықтың ықыласы үшін жұмыс істеген дейді. Өзіңізде қандай болған? Мәселен, шығып жатқанда бір халықтың ықыласын қалаған шығарсыз, бәлкім иә, ақша табуды ойладыңыз. Иә, ол дұрыс айтасың, халықтың ықыласы. Ол ақша табу деген ұлыма ол басымызға да кіріп шықпаған да ол. Мен ол студенттік уақытта болған. Студенттік уақытта болғаннан кейін ол балашаға деген ол кезде жоқ есебі, тек өзің бар келген ақшаң болса ол былайша ауа. Ол жаңағыдай, бірақ ақша тауып қой мен байып кетейін ұстараудан деп ондай зат ұлыма ешқайсымыздан ойымызға кіріп шықпаған шығар деп ойлаймын. Қазіргі уақытта алдыңғыға қарағанда салыстырмалы бәрібір сәл белсенді болып жатырсыз. Көркемөнер экранларда, социал тармақтарда көріп жатырмыз. Әттеке біздің АТВ телеканалы ықыласпендер сізді жүде жақсы таниды, себебі рекламаңыз айланып тұр ғой күнде. Такси, өзімнің қайненемді апарып тастаған деп апарып тастаған. Сізді жақсы таниды. Сол жақлардан қазір белсенді болып жатырсыз. Және бір жаңалық дейміз бе? Той қызметлеріне шығып басылып жатырсыз. Осы той қызметтерін бастап жатырмыз. Енді жаңағы нәрсеге айналып келсек, абыройды жинап-жинап келіп ақшаға дұрыс қарататын уақыт болды ма? Ямаса той қызметлері басқа мақсатта ма? Иә, той қызметлері басқа мақсатта емес. Сол барып ақшаға да қалып тұрды айдам келгенде. Қайғына қажасам оны де. Оны жасыратын жері жоқ. Қазір көп нелерді көрсең, тамадаларды көрсең, бәрі сол
Toy hizmetlerimen şuğulanıp kettik öbüsü. Toy hizmeti aslında hazır. Bizde toy hizmeti oturttu o. Sol bizlerden maksat sol toy hizmeti. Toy hizmeti reklama ya, daramat getirdin. Reklama, daramat getirdin. Sonra yerine kelgenim çıkar diye oylayman da endi özüm. Aa, kelgen şar. Bärbir endi tanımaytın biröw köp toyingdi basqarıp atqandan eş bolsa 4 tanıs adam kelip basqargan jaqsıraq sözün biletin kişkene jön jünsağın biletin. Ol da durus. Sizinşe bizlerdin elde körköm öner qay derejede bakalanuwu? Körköm öner ma? Körköm öner bakalanuwu 50'de 60 деп ойлаймын. 60. 100'den 60% ба? 100'den 60% деп ойлаймын. Şuday kat. Бирок енді бақалайтыларым бар, сол бақалайтылар 60-тың ішінде де. Солар 60-ға жеткеріп тұрды. Ауа, солар 60-ға жеткізіп тұрды. Қазір өнер жолында да өзіңіздің карьераңыздың да белгілі бір мәлім жерін басып өттіңіз. Біраз жерін басып өттіңіз. Hem körköm öner adamları uşun sonday bir maksat bolu kerek dep üyrötilgen bizge izinde bir zat kalu kerek degen. Siz izinizde bir zat kaldıra aldınız ba? Ya masa endi kaldıru oyda bar ma? Endi aldıngıların kosup esaplasan, endi kuday kalese kengilerin kosup esaplasak, kuday ömür berse bir zat kaldıru maksatinde o negiz. Ömürde bir zat kaldırıp sol maksat. Жоопкершілігі шектелген жігіттер қалды деп ойлайсыз ба сіз? Архивте һәм адамдардың кеулінде. Қалды деп ойлаймын. Рахат Есбергеновтың түсірген киносы режиссер Рахат аға. Енді ол себебі көп адамым сол кино арқылы мені таниды. Ол сіз ана Жалатай емессің бе деп. Көрген жерде енді танысларым енді өзім жора жолдасым былай. Тайлы жен деген болады ғой. Соларды мысалы көрген жерде о Жалатай деп шақырады. Sobir kino men alınan atak. Sobir kino men atak. Alınan atak al. Kafa mı soğun? Yok, iş. Şimdi o kino oynadı. Katlı kevülünüz aşık egen sizin he? Eş tat kevül kalmaydı. Ya, öz aşı olmam sonunda yürür. 5 mit. Ha. Katlı aşı olan zaman 5 mit. Ajan yok. Aşı olanıp ömürde kılgan ülken kateniz boldu mu? Ondan kateler. Болды, бірақ болған мен ол жүре бір айтарлықтай емес. Сен өзім қиналамын деші мен. Құр неге ашуландым мен? Ашуланбауым керек пе деді. Үркеуіне тиіп алмау керек. Өтмеште дақ болып қалатындай еш нәрсе болмады. Жоқ, ондай зат болмады. Ондай зат болмады. Енді шаңырағыңыз бар. Құдайға шүкір. Бала шаға бар. Бір ұл, бір қыз бар, Құдайдың берген. Көз тимесін. Әкенің қадірін әке болғанда білесің деген гәп бар. Өзіңізде қандай бір сезімдер болды мәселен? Әке болғаныңызға жақын емес қой, бірақ дегенменен әкеңіздің ізін басып жатырсыз. Қалай өзіңізде бір пікір өзгерулер болған? Яғни бала уақыттағы мен қазіргі уақытта пікірлеріңіз. Енді бала уақытта ұлыма басқаша, ол оны ойламағанбыз ғой. Ол енді кейін білсең ол бізді бағу үшін, киіндіру, оқыту үшін қанша мінетлерді істеген. Енді қазір біліп отырмыз да, сөздер өзіміз балалы болғаннан кейін, басыңа түскеннен кейін білесің. Бірақ білмегенбіз ол уақытларда оның қадірін. Мысалы, әкеміз алдында сағат 8-де жұмысқа кетсе, таңғы 4-те келетін күндер болған жұмыстан. Сонда сол уақытта ұйықтап, және қайтадан біздерге хабарласатын амал жоқ, сөйлеспейді, шайын ішіп кетіп қалады. Сонда сол біздер үшін жүгіріп жүргенін енді біліп отырмыз да біздер. Біздерге енді уақытта бақырмаса болды деді да. Бақырмаса болды сол. Жұмысқа кетсе, бақырмаса, әйтеуір біз ойнап кетсек, таламыз деп жүрсек былай майда шүйде. Сондай деп ойлайтын едік, енді бірақ қазір енді басыңа түссе білесің ғой. Әкеңізден айырылғаныңыз сізге қай дәрежеде тәсір етті? Енді ол сырттан білінген білінбеген білмеймін енді оны басқа біреулерге. Ол өзіме қатты. Елеге дейін. Енді қане деп бар болса деп қаласаң да. Ойласатын кезде бір қиналып тұрған кезінде яман көп. Бұрылар сол азмас кетте қиналсақ. Алло, папа деп. Ау, сондай болады. Яхшы деп өз жерден беріп, мен де звонок ететін жоқ та енді.
Ең жақын жері. Құдайға шүкір анамыз бар алдымызда. Бірақ енді көбірек әкемізге айта бергенбіз де, сырларымыз, жаңа нелеріміз, қиыншылығымыз. Үйде сол әкем шешетін болғаннан кейін мен өзім көбірек сол әкеме жақынлау болып кеткенмін бе деп ойлаймын. Енді бірге істедік, бірге жүрдік, бақырады, шақырады. Анамыз ақ көкіректі ұлыма бол. Маған бақырған несіне алмаймын анам. Енді бала уақытымызда бақыратын еді, ұратын еді. Бірақ енді көбірек әкеміз, тәрбиемен көбірек әкеміз шұғылаған. Қызылжыңғыл жеп көрдіңіз бе? Анамнан ба? Жедім ол. Ол баяғы бір кішкентайында бір қызық оқиға ма, қызық емес пе? Ойнап жүріп, үйден киіндіріп шыға жіберген ол замандарда енді трактор көп, үлкен ойлар, калялай. Сондай бір ауылдың адамдары өтіп баратқанда сәлемесу үшін соның үстіне өтіп кеткенмен де басып. Ол мамам бақырмай ма десе, ай мамам бақырмайды, мамам сөйтіп жүре бер деп қойды маған. Бірақ үйге барғаннан кейін ұрған да мен. Қазір балаларыңыздың анасынан мейлі емесе сізден ең қатты жазаланғаны қандай? Екі заман салыстыру үшін бір сұрап көрейік. Тек қазір ол ұру деген заттар жоқ қой қазір. Бақырасаң, қаттылау бақырасаң енді. Бірақ сондан бұрынғыдай емес та. Өздерімізден негізі сол тәрбиені жеңілдетіп жатырмыз ба деп ойлаймын. Бірақ енді айтсаң түсінеді ғой енді. Сонда бір сұрауда, қазіргі балалар түсінеді дейміз ғой, сонда біз түсінбегенбіз бе кішкентай уақытымыз? Біздер енді сол қаттырақ түсінсін деп, есінен шықпайтын қылып түсінсін деп не қылаңыз айтпайды. Қазірлі қызылшоқ жемейді. Иә, қазірлі телефон. Оқуға барып келеді телефон. Бұл артығы бір қазіргі заман болды. Көре алмай ішің тарлық етіп алды. Манас аға, ар жақтан келдік, бер жақтан келдік, бәрінен де атлап-атлап бір көйттік. Енді ләжі барынша көп тоқтала беруді жөн көрмедік, өлмесек. Сіздерді танытқан бір комик видеороликтердің бірі. Енді кино фильм деп айта аламыз ба, оларды айта алмаймыз ба? Қысқа метражлы деп айтсақ болады. Сол уақыттағы құрама, топар, группа, қазір Хамесімен байланыста барсыз ба? Аға, Бахадыр аға мен енім, Тәңір мен енім бәріміз сөйлесіп тұрамыз. Саламат деген жорамыз енді ол органда істеп жатыр, ішкі істер несінде. Оныңмен енді ол өзінің жұмысымен бәнд, өзінің несінде кетті. Біз бірақ Бахадыр аға, Тәңір үшеуміз көрісіп тұрамыз, сөйлесіп тұрамыз. Бұрын өткен кеткенді айтсамыз, енді құдай қаласа келіссе деп бір неміз қалып қойған, түсірілген сүйенгіміз қалып қойған, шықпай қалыпты ертеде. Соны қайттан істеп шығарайық деп кешегіде бір ойласып қойдық, енді құдай қаласа соған бір қосықтарды істеп соның дауамын істеп жіберуіміз керек. Ойласуымыз керек еді. Енді қадімгі бала шағалы болғаннан кейін әркім жұмыс әртүрлі қолы тимей ұшыраса алмай жатырмыз. Бір күнге ойласып қойып соны бір қайттан бір кейін істеп жіберу ниетіліп отырмыз. Күтеміз, құдай қаласа. Ностальгия болғаннан кейін бәрібір сағынышлы ол заттар. Жаңағы қауынырлыққа бару сол барлығы. Оны енді білмедім, біздерден кейінгі аулат біледі емесе білмейді. Біздерге бұйымызға кіріп қалған ол. Жаңағы көшеге шығып ұнайып тұратылар барлығы. Сол заманда жаңағы папама DVD әпер деп жылағаларын деп біреулер айтқанам да маған. Сол дискетті көру үшін папасын жылап DVD алдырған адамдарым олай. Ол уақытта DVD аңсат емес. Ауа DVD аңсат. Компьютерде бір бәле ол уақытта. Демек, сізден һәм топарыңыздан жаңалық күтсек болады. Құдай қаласа, құдай қаласа. Құдай қаласа, енді бірақ бір нәрсе бар, келген меймандардың көбісі сондай жаңалық бар деп бөлісіп кетеді, бірақ кейіннен жаңалығын көрмей қалып жатырмыз. Сіздерден көрейік, құдай қаласа. Құдай қаласа. Сіздерге күш қуат берсін. Әмин. Талабыңыз оңынан келсін. Әмин. Манас аға, көрсетуіміздің де уақыты шекленген, шумақлауға мәжбүрміз. Көрсетулердің ішінде бір Хазрет Сәубетлескен көрсетулерінің бірі болды. Сіздің пікіріңізді енді білеміз. Һәм көрсету соңында ел халқымызға тілегіңіз болса, және көрсету хақында пікірлер болса. Тілектер, дариямыз суға толғай. Жақсы күндер, тойлар көп болсын халқымызда. Халқымыз ешқашан мұңаймай, жақсы күндерінде қызметте болайық. Көрсету хақына келетін болсақ, енді көрсетуіне мен сәл екілендім. Күтілмеген сұраулар ғой.
Kütülmeden sonra bırak, özümü ona adı korsetu. Benim sonra Hz. Yiğit bir maydan söylüyorsa oturdum. Şahsı korsetu, köz tiymesin, alğa ilgeliği versin. Bundan da biter. Ritin, değil mi? Ritin kütüverilip. Tavuslar dileyim, şarşaman. Rahmet bana, korsetümüze gelgeniniz için. Мен һәр көрсөтүүлөрдө сындай бир бала вактымдан бери таанытыган инсандар менен сөйлөп өткөрсөм, һәр дайым айтам сонун бактылуу инсандардын бири мен деп. Себеби сол вакытта сиз айтып аткандай дискеттин өзүн көрүү арман болгон. Ол вакытта булай өмүрдө көрүү дискеттин өзүн көрүү арман болгон. Бирок энди не себеп сол вакытта дискетти көргөнбүз? Һәм арадан вакытлар өтүп неге өзүңүз менен сындай дидарласып атырбыз? Бизде сол бала вакытта сиздер менен ыхлас менеңиз биз. Hem aldığı jumsalara tavsiyeler dileyimiz, hem jañalığıñız tez arada orlanuuna tilekleşimiz. Aziz tamaşagörler, biz osu jerde öz körsötüübizdi ashurmaklaymız. Elbette sizde özüñizdi kızıktırgan sorawlarga jawap ala aldıñız degen ümitteymiz. Elbette her bir insanın içindegi sorawdı biz bere almaymız, oğan uaqıt da jetpeydi, oğan tamaşagördüñ yamasa meniñ yamasa meymanın sabırı jetpeydi. Degen menen koldan kelgençe eñ mañızlı degen jerlerin bilip aluğa tırıstık. Hem de bul körsötüübizdi tüsürüüde jaqından jardam bergen Redstone restoranına öz minnettarlığımızı bildiremiz. Aldağı uaqtta Atıvı telekanalında joqarı kewil keyfiyatta körüşkençe hoş sau, salamat bolun. Atıvı telekanalında Atıvı şou.